Армысыздар қымбатты достар, сіздермен бірге мақсат керемет лайфхакты бүгін сіздер менімен бірге білетін боласыздар. Егер сіз баспана алам деп жүрсеңіз, мына видео сізге өте қажетті. Көріп тұрсаңыздар, жоғары жағында баспаналы бол деп жап-жасылмен жазып қойдым. Яғни жасыл деген бізде көктемнің белгісі, жасыл деген жасару, көгерудің белгісі. Сондықтан осы видеоны көрген адамға шын ниетіммен тіледім. Осы лайфхак сізге пайдалы болып, осыны қолданып баспаналы болыңыз. Мақсатпен болыңызшы, ең бастысы. Қараңыздар, біз аптаның күндерін, яғни әрқайсысы 7 күнді бөліп қойдық. Дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі. Енді қараңыздар, әр күнді бөлдік, сіздерге қазір ақша жинау механизмін үйрететін боламын. Осы механизмді ұстансаңыздар, сіздер өздеріңізге өте бір пайдалы дүниені алатын боласыздар. Дүйсенбі басталды дейік, бұны айдың басында да бастасаңыздар болады. Бұлай ақша жинап, айдың ортасында да бастаған болады. Жалпы міндетті түрде айдың басында, яғни бастау шарт емес. Бірақ менен сіздерге ыңғайлы болсын деп 31 күнге жасап қойдым. Дүйсенбі басталды. Іште ниет бар, баспаналы болам деген. Енді сіздер өздеріңізге арнайы депозит ашасыздар, немесе отбасы банкынан депозит ашасыздар да, кішігірім қалтаңыздан бір ғана тиынды экономдап, 100 теңгені сол ниетпен саласыздар. 100 теңгені салдық, бастама бар. Екінші күн сейсенбі басталды. 100 теңгеден бөлек 100 теңге жатыр шотта. Сіздер үйге қайтып баратып, магазиннен кішігірім бір шоколадный батончик алған жоқсыздар, 200 теңгені алдыңыздар да депозитке салдыңыздар. 100 теңгеден бөлек. Керемет. Сәрсенбі басталды. Сәрсенбінің сәтті күні сіздер мынаны қайтып оқыдыңыздар, баспаналы бол деген. Қайтып жүректі эмоция ойнады, дайындалып тұрсыздар. Алдыңыздарда мына 300 теңгеден бөлек тағы да 300 теңгені өздеріңіздің депозиттеріңізге салдыңыздар. Яғни сәрсенбінің сәтті күні міндетті түрде баспаналы болайын деп. Бейсенбі басталды. Бейсенбіде біз ниет етеміз, көбінесе. Тағы да баспаналы бол дегенді бір оқып алдыңыздар да осы видеоны көріп. Бейсенбінің, яғни жақсы күнінде дедіңіздер да, мына ақшадан бөлек 400 теңге салып жердіңіздер депозиттеріңізге. Одан кейін жұма басталды. Жұмада ниет ету керек, жақсылай. Бағанағыдай жұма қасиетті күн дейміз. Бардыңыздар да мына ақшадан бөлек депозиттеріңізге тағы да үнемдеп, яғни артық шығыстарсыз 500 теңгені алдыңыздар да депозиттеріңізге салып жердіңіздер. Ақша жиналып жатыр. Сенбі басталды, демалыс күн, паркта кетіп баратсыз. Паркта кетіп, шемішке шаққан жоқсыз. Шамалы анау растрат болған жоқ. Депозиттеріңізге 600 теңге салдыңыздар, мына ақшадан бөлек керемет. Жексенбі басталды, үйдесіз, барып чипсы жеген жоқсыз, кола ішкен жоқсыз. Осы 700 теңгені алдыңыздар да депозитке салып жердіңіздер, керемет. Ақша жиылып отыр. Дәл осылай, қымбатты достар, күніге әр салған соманың үстінен 100 теңге қосып отырамыз. Келесі аптада 800 теңге, 900 теңге, 1000 теңге, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 2200, 2300, 2400, 2500. Яғни, мысалға да, обедке, жұмысқа келген кезде біз барымыз обедке тамақ іше саламыз. Жанымызда тұрған асханадан, кафеден. Оны өзіне, мысалы, орташа қарап отырсаң, кемінде 2000 теңге кетеді. Кемінде. Яғни, сол 2000 теңгені депозитке салыңыздар, күніге тамақ ішкеннен көріп. Күйге кешке келіңіз, әйеліңізге айтыңыз: "Оу, әйелжан, біз баспанаға ақша жинайық, немесе үйіңіз бар болса, тағы да бір үй алуға әрекет жасайық, машина алуға әрекет жасайық. Давай, мен тамақты кафеден ішпей қойын, сен маған салып беріп жүріп тұршы." Жарай, келістіңіздер. Міне, күніге тамақ ішетін ақшаның үстінен шамалы ақша қостыңыздар да сала бердіңіздер. Міне, жиынтық осылай 31 күн жинаған кезде сізде 49600 теңге жиналады. Көрдіңіздер ма? Осы 49600 теңгені айдың сонда айлықтан беріп көрші. Шамалы ойланып қаласың, оппана деп. Ал егер осылай қажетсіз шығыстарды үнемдеп депозитке ақша салып тұрсаң, білінбейді. Келісесіз ғой? Баспаналы болыңыз. Сіз келіскен адам, баспаналы болыңыз. Ниет, тілек. Енді қараңыздар, бүгін мен бейсенбіде жазып отырмын. Бейсенбі күні. 49600 теңге жиналды. Енді 49600 теңгені 12-ға көбейтсек, 595200 теңге. Көрдіңіздер ма? 595200 теңгені сіздер бір жылда осылай жинап тастасаңыздар болады. Ал егер әйеліңіз де осылай жинайтын болса, немесе күйеуіңіз де осылай жинайтын болса, ойлаңыздаршы. Яғни қазір айту мүмкін кейбіреулер: "Мақсат, бір жылда 1 миллион жинадық, ал қандай үй?" Жарайды, 2 жылда жинаңыз 2 миллион, 3 жыл жинаңыз 3 миллион. Плюс жилстройда болса, отбасы банкінде, онда мемлекет тарапынан госпремия береді сізге 20%. Жарайды, өзіңіз білесіз ба? Мен жалпы өзі осы уақытқа дейін мынандай бір пікірмен келсем. Адам іс-әрекет жасаса, сен өмірге қарай бір қадам жассаң, өмір саған бір қадам жасайды. Сен өмірге қарай
бір әрекет жасасаң, Құдай саған екінші әрекетін береді. Сол сақтай сіздер осылай ақша жинап бастасаңыздар, мүмкін бір жаңа бір бағдарлама ашылып қалар, бастапқы жарнасы төмен. Немесе қандай да бір үй шығып қалар, бір-екі бір арнайы бір бағдарламалар. Сіздер білмейсіздер ғой. Сондықтан осы видеоны көреміз да, өмірге қарай бүйтіп, жаймендеп, өзіміздің әрекетімізді бастаймыз, қымбатты достар. Ақша жинаңыздар. Құдай, егер сіздер ақша жинауды бастасаңыздар, Құдай сіздерге бір қадам, яғни көмекке келеді. Сол, қымбатты достар, лайфхак барлықтарыңызға түсінікті ғой. Барлықтарыңызға пайдалы болды деп ойлаймын. Осы видеомен бөлісіңіздер, таратыңыздар, подписаться етіңіздер осы каналға. Жалпы мына видео бар ғой, қазір өздеріңіз байқап тұрсыздар ғой, мощь, баспаналы болуға зарядталып тұр ғой, 100%-дан асып тұр. Енді осы видеоны өзіңіз шын мәнінде кімге, мына жап-жасыл оқыңыздаршы тағы да. Не деп жазылып тұр? Баспаналы бол. Дәл осылай кімге ниет етесіздер, сол кісіге переслать ете жіберіңіздерші. Группаларға, ағайын туыс, бауырлардың бәріне переслать ете жіберіңіздер. Мына мощь заряд кетеді та, барлығына ниет барады ғой мынау. Негіз айтады ғой, жақсы сөз жарым ырыс дейді. Мен тарапымнан мысалы сіздерге ниет беріп отырмын, эмоция беріп отырмын, мотивация беріп отырмын. Ал сіздер осы видеоны көріп, былай жанып кетсеңіздер, жанып, оппана, мен баспанаға ақша жинаймын деп, ары ақша жинап, группаларға жіберіп, қаншама адам үйлі болып жатса, ол өте керемет, достар. Сондықтан мен үшін өте маңызды, таратып, лайк басып, комментарий жазып, мен каналыма подписаться ететін болсаңыздар. Сіздермен болған сіздердің сүйікті ұлдарыңыз Мақсат. Үлкен рахмет сіздерге. Әр қазақстандық баспаналы болсын, мақсатпен мақсатқа.